Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Жақсы естіліп жатыр. Бізде прямой эфир болып жатыр YouTube каналына. Біздің жиналысымызды бастай берсек. Бүгінгі құрметті әріптестер, бүгінгі біздің жиналысымыз қабілет қызметі, яғни 10-11 жас аралығындағы балалардың қабілеттерін анықтау жүйесіне арналмақ. Бүгінгі тақырыбымыз, бүгінгі жиналысымызға қатысып отқан спикерлермен таныстырып өтейін. Бірінші, Астана дарыны дарындылықты дамыту және психологиялық сүйемелдеу орталығының директоры Тұрсынов Ажнебек Қуанышұлы, және Елбасы академиясы балалар мен жастарды диагностикалау және дамыту орталығының басшысы Жүсіпова Гүлім Асхатовна қатысып отыр. Ең бірінші сөзді біз спикеріміз Гүлім Асхатовна сізге береміз. Жалпы жобаның мақсаты, қандай қызметтер атқарады, сол туралы қысқаша ақпарат беріп өтсеңіз. Сөз сізде. Үлкен рахмет. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Мен айтайын дегенім, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2019 жылы дарынды оқушылар мен жастарды анықтауға және қолдауға бағытталған ел үміті бастамасын ұсынды. Ел үміті бастамасын іске асыру операторы болып Елбасы академиясы саналады қазіргі кезде. Дарынды оқушылар мен жастарды анықтау және қолдау бастамасы бір қатар жобаларды қамтиды. Оның ішінде ауыл оқушыларына арналған 1000 бала ұлттық олимпиадасының жобасы бар, бірге оқу онлайн мектеп жобасы, елбасы медаль жобасы, және қазіргі біз ұсынып жатқан сіздерге қабілет қызметі жобасы. Айтайын дегенім сіздерге, осы қазан айынан бастап барлық өңірлерде қабілет қызметі жобасы іске асырылып жатыр. Служба «Кабилет» запускается в пилотном режиме по всей стране, и на первом этапе участвовать в проекте смогут школьники 10-11 лет. На следующих этапах будут охвачены дети уже других возрастов. Планируется, что «Кабилет» охватит детей от 5 до 17 лет. Проект, как только что я сказала, реализуется в рамках инициативы Елбасы Ел үміті при поддержке Министерства образования и науки Республики Казахстан. Цель проекта службы «Кабилет» – это создание системы диагностики способностей и профессиональной ориентации школьников, а также организация службы сопровождения и поддержки способных детей, талантливой молодежи, в дальнейшем, чтобы поддержать их интеллектуальный и личностный потенциал. Практическая реализация вообще самого проекта служба «Кабилет» реализуется центрами «Дарын». Я думаю, что Ажнебек Куанышевич отдельно еще на этом остановится и расскажет вам о самом проекте. В целом я просто хотела сказать, что данная услуга доступна с платформой «Кабилет», где ребята могут сдавать, сидя из дома в любое время. Если нет возможности, они могут приходить в центры Дарын и сдавать в самом центре Дарын. Дело в том, что сам проект сделан так, что он существует из двух частей. Это контентная часть, психодиагностические методики и IT-решения, то есть когда они могут через платформы сдавать. Диагностика проводится по 4К. Это критическое мышление, креативность, коммуникация и коллаборация. Были определены основные навыки 20 века, поэтому 21 века, поэтому мы остановились на этих основных 4 критериях, чтобы смогли выявить детей, которые обладают такими способностями, и дальше уже родители, либо школы могли у себя построить какую-то траекторию по развитию этих качеств. Для разработки самой методики диагностики нами были привлечены в проект эксперты. Эксперты это у нас с Национального университета имени Абая, профессор Ахмарал Кулмагамбет Насатова и ее команда. Прежде чем начать диагностику, соответственно же, во всех регионах сотрудники служб «Кабилет» прошли обучение по работе с этими методиками. И мы надеемся, что данная методика найдет отклик у родителей, в школах, у учителей и поможет им в дальнейшем в определении
определенных навыков у ребенка. Вот что я хотела сказать. Гаждемир Куанышевич, передаю слово вам. Гүлім Асхатовна, көп рахмет. Саламатсыздар, құрметті әріптестер. Жаңа Гүлім Асхатовна айтқандай, расында да биылғы жылы өңірлеріміздің барлық орталықтар, орысша айтайын ба, қазақша айтайын ба? Наверное, орысша айтайын, да? Чтобы было всем ясно. Давайте на русский перейду. Добрый день, уважаемые коллеги. Значит, как Гүлім Асхатовна говорила, что в этом году стартовала служба Каблет во всех региональных центрах Дарын по всему Казахстану. Наш центр одним из первых начал свою работу Каблет. Почему? Потому что мы открылись уже в 2020 году, 30 декабря, прямо перед Новым годом. Значит, мы уже работаем по программе АМАЛ-ТР, знаете. Около 5000 детей уже у нас прошли диагностику по профориентационной работе и по интеллектуальным способностям. В этом году запускается другая диагностика, новая диагностика уже для детей 10-11 лет. Около 40 тысяч детей в Нур-Султане находятся на этом возрасте, поэтому мы должны, значит, диагностику провести именно с этими детьми. Значит, диагностика проводится бесплатно, оплаты никакой не нужна нам. Есть, как вот Гүлім Асхатовна сказала, что есть платформа, специально создана на эту диагностику. Значит, мы уже апробацию провели данной, значит, платформы. 200 детей пробно они участвовали, значит, заполняли свои данные, фамилия, имя родителей, ИИНы свои. Были затруднения по, значит, когда заполнялись эти данные. Значит, многие дети не знают свои ИИН, не знают, как фамилия родителей, вообще как зовут маму, папу как зовут. Есть такие дети, которые не знают, как маму, папу и вообще как у них фамилия. Какие у них фамилии, есть такие дети у нас. Поэтому, уважаемые коллеги, надо будет внимательно все это посмотреть. Значит, нагрузка, первый этап данной диагностики проводится в онлайн-формате. Значит, ребенок может через смартфон, через компьютер, главное, чтобы у него был доступ к интернету, значит, открыть данную платформу и зарегистрироваться и пройти диагностику. Значит, стартует у нас диагностика после каникул. Мы решили не трогать детей на каникулах. Да? Могут такие родители не могут не понять, что ребенок должен отдыхать. Вот опять вы проводите какую-то диагностику. Зачем? Могут такие вопросы быть, поэтому мы решили провести с 7 по 20 ноября. Значит, 2 недели мы должны поработать, уважаемые коллеги, это психологи, классные руководители и замы по воспитательной, по инновационной деятельности директоров школ. Надо будет нам командно сработать. Мы разделим школы, конкретно на каждую школу закрепим, значит, наших психологов нашего центра. Они напрямую будут работать психологами данных школ. Определим, значит, с 7 по 20 мы сказали, мы разделим школы, значит, и напрямую будем работать с этими школами. Значит, все наши психологи уже прошли обучение в Алмате по данной диагностике, сказали, что авторами данной диагностики являются наши же психологи, казахстанские психологи, да, значит, это ведущие профессора университета имени Абая педагогического, поэтому данная диагностика вообще адаптирована уже, я сам там участвовал, неделю обучался, увидел, что да, данная диагностика мы должны проводить. Значит, первая диагностика пройдет в онлайн-формате, любой ребенок из дома, с класса, главное, чтобы у него был доступ к интернету, через гаджетов, через телефон, интернет, компьютер они могут пройти данную диагностику. Значит, это первый этап. На втором этапе те дети, которые набрали наивысшие баллы, высокие результаты показали, этих детей мы будем приглашать в наш центр, проводим уже с ними офлайн формате диагностику, значит, с ними будет вестись беседа, наши психологи будут с ними разговаривать и вообще зашифровывать, можно сказать, да, данные диагностики, к чему вообще ребенок достиг, что у него вообще лучше получается, по каким направлениям надо ребенка развивать. Вот такие вот, значит, мы дадим консультации. Надеюсь, что данных детей, наверное, в будущем есть у нас специализированные школы, которые принимают детей 7 класса. Мы будем рекомендовать этих детей, данные школы, чтобы дети учились в лучших школах и для одаренных детей в городе Нур-Султан. Это одна из наших, наверное, мотивационных таких будет решений. Да? В следующем году уже будет стартовать диагностика для детей
5-6 лет. Это уже, можно сказать, мы охватываем уже дошкольный возраст, можно сказать. Поэтому постепенно диагностика будет адаптироваться и будут меняться возрастные категории детей. Поэтому, уважаемые коллеги, психологи, замы, просим помочь нам в этом работе. Значит, мы организованно должны провести эту диагностику, организованно должны, значит, регистрировать наших детей на данной платформе. Значит, какая это платформа, как она будет работать, отдельно по каждой школе будут наши психологи работать в службе Хаблет. Значит, некоторые дети уже знают, что такое диагностика. Я же говорю, что мы около 5000 детей уже, значит, провели профориентационную работу в прошлом году, поэтому данная работа у нас уже ведется. Есть у нас 12 пилотных школ, которые знают вообще, у себя в школе они проводили данную диагностику, ну, Амалты имеется в виду диагностика. Поэтому эти школы это прекрасно, хорошо знают, поэтому, а это уже новая диагностика для детей 10-11 лет, поэтому мы должны дружно все это провести за 2 недели, значит, максимально мы должны охватить детей в возрасте 10-11 лет. Если у вас есть вопросы, пожалуйста, вы можете написать, и мы будем, значит, решать данные вопросы. Так, Нурперзент, что-то добавите? Нурперзент? Да. Ага. Қосатының болса қосуға болады. Так, қысқаша ақпарат бере кетейік. Құрметті әріптестер, бізде енді Кішкене даусыңызды шығарыңыз, даусыңызды. ақпарат бізде енді 8-ші қараша мен 20-ші қараша аралығында диагностикалық уақытысы болады. Оған дейін біз мектептердің барлығына хат түрінде жіберетін боламыз. Егер де қандай да сұрақтарыңыз болса, біздің чатымызға жазсаңыздар болады. Жаңағы YouTube чатымызға прямой трансляция болып жатыр. Ғажибек Қонышевич, Нұрперзент, рұқсат болса, тағы бірнеше сөз қосып жіберсем, айтайын дегенім, уважаемые коллеги и ребята, и родители, наверное, кто будет слушать данную демонстрацию, смотреть. Дело в том, что Астана Дарна запустит небольшую такую рассылку по чатам, где будут ссылки на саму страничку, чтобы вы могли на портал заходить, пошаговая информация. Ғажибек Қонышевич правильно остановился на тех моментах, на которых стоит обратить внимание. И почему мы говорили о том, что это все-таки на платформе работает, чтобы помощь со стороны родителей была. Какие бы наши детки не были взрослыми в 10-11 лет, все равно, когда вопрос касается ввести ИИН, там, выбрать профиль, куда-то заходить, это им сложно. Я думаю, что многие будут задаваться вопросом, зачем регистрировать ребенка, почему мы должны это проходить. Дело в том, что это тестирование мы планируем, диагностику планируем проводить каждый год для возраста детей. Ну и, соответственно, сами родители смогут увидеть в личном кабинете и ребенок, и школы, как развивается ребенок. Возможно, какие-то у него по диагностике слабые стороны будут, и он будет ходить на определенные там секции, кружки, развивать свой этот. И на следующий год, пройдя диагностику, вы сможете увидеть картину роста своего ребенка. То есть вообще такая информация нужна вот для того, чтобы все-таки это все сохранялось на портале и в личном кабинете у ребенка. При этом у нас все техники безопасности соблюдены, чтобы информация куда-то не просочилась и никуда не уходила. Данные по ребенку может видеть только определенная организация своего региона. То есть, допустим, данные детей по городу Нур-Султан не могут увидеть другие регионы, так же, как и Астана не может видеть регионы других детей. Вернее, детей из других регионов. Работает колл-центр, тоже информация доступна будет. Если какие-то вопросы возникают, вы всегда можете звонить в колл-центр, задавать свои любые вопросы. Портал, кстати, бесплатный и работает 24 часа в сутки. То есть вы можете в любое время заходить и проходить диагностику. Большое спасибо. Да, хочу еще тоже добавить здесь, значит, вот как Гүлім Масхатовна говорит, действительно, мы вроде думаем, что дети взрослые,
А в итоге-то дети, вот я говорил, что они даже не знают, как по-настоящему зовут маму, да, или там фамилии не знают родители. Бывают такие фамилии, что у папы другая фамилия, у мамы другая фамилия. Раз. И во-вторых, не у всех детей есть свои электронные адреса, имейлы, да, значит, надо будет завести электронную почту ребенку обязательно. Вы знаете, что дети, да, они очень хорошо владеют телефоном, они все это знают, любую кнопку знают, куда нажать, как сообщение отправить, как видео смотреть, как включить YouTube, они все это знают. Но именно вот такие вот профессиональные платформы, которые мы сейчас предлагаем, Академия Эльбасы предлагает, конечно, мы в письме укажем ссылку, как можно зайти на эту платформу, значит, дадим инструкцию, да, значит, где тоже покажем, как надо заходить, как надо регистрацию пройти. Вообще в будущем мы планируем, что с Академией Эльбасы у нас будет такой видеоролик, где будет все указано. Или у нас сделано, еще нет, да? Видеоролик. Владимир Бекланович, будет, да, обязательно есть Да. видеоролик. Есть видеоролики по регистрации, по восстановлению паролей, то есть все это есть. Как только они заходят на страничку Кабилет Эльбасы Академии, вход в регистрацию, у них сразу же идет ссылка на эту видеоинструкцию. То есть все это можно увидеть, даже не проходя еще диагностику. Да. Поэтому подсказки вам будут, уважаемые коллеги. Просьба подключить и родителей, чтобы они правильно это поняли. Действительно, Гулюм Асхатовна говорит о том, что мы должны знать интеллектуальные способности своего ребенка, и родители тоже имеют право это знать, и школа должна знать, да, куда развивать ребенка, какие способности у него лучше получаются, какие еще надо, значит, доработать в каких-то направлениях. Мы не говорим, что ребенок не способный. Поэтому все-таки развивать ребенка, какие направления направлять ребенка, тоже это будет одна из таких помощи школы, поэтому школа тоже должна быть заинтересована в этом. Это и одна из моментов, которые как выявлять самых лучших, способных, одаренных детей. Да, все дети у нас одаренные, но кто-то, значит, развивается быстрее, у кого-то получается все это быстрее, да, поэтому такие дети тоже не должны ждать остальных, поэтому у них должна быть другая программа, развивающая программа, какие-то кружки они должны идти. Это говорит о том, чтобы детей мы должны направлять правильно. Поэтому, уважаемые коллеги, просьба большая отнестись к этому очень серьезно. Значит, с 8 сказали, да, ноября мы уже стартуем. До, значит, 8 ноября мы вам отправим, значит, информационное письмо, где четко будут указаны школы, кто за эти школы у нас закреплены в нашем центре. Телефоны мы вам, значит, отправим. Значит, надо будет все это, четко нам все это обработать за 2 недели. Надеюсь, что вы детей заинтересуете, с родителями переговорите до этого. Дома уже дети будут, да, и каникулы будут, поэтому у вас в конце четверти будет проводиться родительское собрание, поэтому все это надо будет говорить родителям, значит, чтобы они тоже были информированы. Спасибо. Рахмет, Ғаждемек Қуанышұлы, рахмет. Бізде енді мына жақта сұрақтар туындап жатыр. 100% оқушылар қатысу міндетті ма деген сұрақ болып тұр. Мынандай оған былай жауап берейік. Қай мектеп қойып жатыр екен? Значит, 100% біз ондай талап қойып отырған жоқпыз. Значит, бұл жерде енді мектептің өзінің сондай бір қызығушылық қатынасы болу керек. Қатыспаймын деген баланы жүктеп, ұрысып оған қатыстыру керек емес. Сол себептен егер жұмыс, түсіндіру жұмысы мектепте дұрыс жүретін болса, ол мектептің балалары көбірек әрине қатысатын болады. Бұл жерден ешқандай баладан кемшілік қадағалау мәселе емес бізде, сондықтан жұмысты дұрыс жүргізсек, 100% балалардың диагностиканы қамтуын мүмкіндік бар. Енді өтпейме әбден болады ғой, бір сондай қарсы ата-аналар болады, қазір ата-аналарында түрлі бар. Егер сондай қарсылық біліп жатса, оны жүктеп, күштеп баланы өткізіп керек емес, құрметті әріптестер. Осындай мәселе болмас үшін, осындайға біз жетпес үшін, тағы да айтамын, ата-аналармен, ата-аналар жиналысында жалпы бұл қабілеттің өзінің сондай балаға берері мол. Қазір басқа бір диагностика апаратын болсаңыздар, балалар ол жерге бәленбай ақшаны төлейді, мысалы ата-ана, солай ғой, өзінің баласының жаңағы қабілетін анықтау үшін. Бұл жерде біз тегін беріп отырмыз.
мына академия елбасының сондай мүмкіндігі, кез келген ауыл жерде болсын, қалалы жерде болсын бала, жаңағы интернетте болса болды, осы жерге кіріп, жаңа айтты ғой, 24 сағат жұмыс жасайды, кез келген уақытта, өзінен ыңғайлы уақытта бала бұл диагностиканы өтуіне мүмкіндік бар. Сол себептен біз енді бұл жерде жаңағыдай күштемейміз балаларды, бірақ құрметті әріптестер, жұмысты дұрыс жүргізіп, ата-аналарға бұның мақсатын дұрыс жеткізсек, кез келген ата-ана өзінің баласының қай бағытта дамып жатқан міндетті түрде білгісі келеді. Сол себептен осыны ақылмен жеткізуіміз керек, және баланы көбірек диагностикалауға мүмкіндікті біз жасауымыз керек. Көп рахмет. Рахмет. Сұрақ орысша болды ма, қазақша болды? Қазақша болды ол сұрақ. Әзірге пока сұрақтар жоқ. Сұрақтар болса айтармыз. Жалпы енді жаңағы айтып жатсыз ғой, Қажеме Қуанышұлы, барлығы құрметті әріптестер ата-анамен жұмыс істеуге байланысты. Сондықтан ата-аналарды барынша түсіндірме жұмыстары жақсы жүргізілсе, барлық оқушыларға ол өте тиімді және де қолайлы деп ойлаймын. Өйткені бізде қазір кәсіби бағдарлау қызметі бойынша жұмыс істедік былтыр жылы. Сол кезде бізге өте көп көлемде сұраныстармен түскен болатын ата-аналар тарапынан, оқушылар тарапынан. Сондықтан бұл да егер қабілеттілігін анықтау бойынша, бұл енді балаға, ата-анаға өте қолайлы және керемет мүмкіндік деп ойлаймын. Сондықтан ата-аналармен жақсылап жұмыс жасасаңыздар, құрметті директорлар, құрметті директордың орынбасарлары, именно осы профильдік жақта жұмыс жасайтын замдарға айтып жатырмын. Кез келген уақытта көрсеңіздер болады. Сұрақтарыңызды біздің 20-26-83 орталығымыздың нөміріне звондап сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Нұрперзент, қазіргі таңда неше адам қатысып отыр? Қазір 57 адам қатысып отыр бізде. Значит, 57 мектеп қатысып отыр деген сөз, иә? Иә, 57 мектептен 57 адам қатысып отыр. Қай мектептер қатыспаған жазып алыңыздар, мүмкін олармен жеке тағы да бір өткізуіміз керек. Жақсы, түсініктер. Гүлім Асхатовна, сізге көп рахмет. Енді сұрақтар жоқ, вроде осымен, наверное, біз аяқтаймыз. Иә, Гүлім Асхатовна, рахмет. Жақсы, рахмет барлықтарыңызға. Сау болыңыздар. Өте қуаныштымын сіздер мені осындай неге жобаға шақыртып, және біздің әріптестерімізге осындай түсіндіру жұмыстарын жүргізуге бергендеріңізге мүмкіндік. Көп рахмет. Сау болыңыздар. Көп рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.